1997 жыл. Сол кезде ешкімге танымал емес Қазтаг редакторы Дархан Мыңбай үкіметтен жас маман ретінде Алматыда Абай Сейфуллина қиылысынан пәтер алды. Дәл осы пәтер 15 жылдан кейін үлкен махаббаттың куәсі болды. Бірақ ол бұл жөнде сол кезде еш нәрсе білмеді. 2011 жыл. Әлі ешкімге танымал емес Ішкі істер министрлігінің қызметкері көп ізденістен кейін Алматы қаласында пәтер сатып алды. Дәл сол Абай Сейфуллиндағы пәтер. Пәтерде оны махаббат күтіп тұрды. Бірақ ол бұл жөнде әлі еш нәрсе білмеді. Абай Сейфуллина қиылысындағы махаббат тарихы. Бір жыл бұрын мен өзім үйімді алуға үйім болса деген мақсатым бар еді. Содан соң уақыты келді, үйді көрдік. Үйге кірген кезде қызды кездестірдім. Мен кездестіргеннен бері өзіме тән емес нәрсе істеп жүрмін. Бір ұялып, сәл бір бұрында ондай ұялшақ емес тұғын. Көздеріне тік қарайтынмын, көзіне сөйтіп қарай алмай отырып өзім. Розеткаға қарап отырсың. Масканы оқисыз ба? Сонымен сөйлесе бастадым. Одан кейін сөзіміз жараса бастады. Мен оны көп күтпей ертеңге кездесуге шақырдым. Бір ресторанға барды. Да, ресторанға барды. Сол одан кейін жеттік, но это был самый лучший ресторан, который мне когда-либо был. Өте қызық. Сөйлесіп жатқанда бәрі оған жақындайды, қолын алады. Мен үшін важная птица, надо же, деп менің көзімде ойбай, он такой, я чемпион, чемпион Казахстана, там олимпийский чемпион, я то, я все, я даю три мастера спорта, деп менің көзімде надо же, такого получился у меня. Да. Қалай болса да, енді солай болды ғой. Не, олардың бәрі актерлар. Алдын ала барып сөйлесіп қойған олармен. Сендер қазір маған келіп амандасыңдар, дейтіндер де маке. Даже не пристает, я думаю, ну надо же. Сонда да? Самое главное, сыграл. Сіз мен үйге келдім, заттарым жинай берейін дедім, өйткені азанмен мен Астанаға ұшатын болу керек едім. Иә, мен білемін ғой бұл Астанаға ұшатын, бұл маған алдын айтқан. Мен Астанаға ұшамын. Мен білемін да, маған әр минутым өте бағалы. Осы минуттардың арасында бұған баршылықты өзімнің тазам, тамды таза ниетімді көрсеткім келді. Сол одан кейін айтады, сен ұйықтама, бір сағат күтші, бір сағаттан кейін келемін, мында жұмыстар бар, бір нәрсе. Мен өзім бір өзім ұйықтауға қорқамын, сондықтан мен ана шамды қосып қойғанмын, сөйтіп ұйықтап қалыппын. Иә, мен келісемін. Өйткені 3-4 сағат өтіп кетті. Иә, мен бұның ол жағдай болмаса, мен кетіп қалушы едім. Мен оның үйіне жақындап жатқанда айттым өзіме, егер де шам сөніп тұрса, мен оған қоңырау соқпаймын. Егер де шам жанып тұрса, мүмкін ол мені күтіп отыр. Сол үшін мен қоңырау соғам. Оның шамы жанып тұр. А бұл ұйықтап жатыр екен. Жасырмай бәрін маған айтып отыратын. Даже мектепте оқыған кезде сабақтан келеді, шешінбей сол кіре берісте отыра салады. Мектепте не болғаны бәрін айтып береді. Енді ол қыз болғаны кейін, мен шешесі болғаны кейін, ол бәрін айтады ғой. Мен бәрін тыңдаймын, кеңес беремін өзімше. Сонда мына мақсатпен танысқанда азармен сағат 7-де ма мені оятты ғой звонокпен. Алло десем, мама, я влюбилась, деді ғой. Сонда да ана
жүрегіммен сездім да, шынымен қызым шында да жақсы көріп қалды, шында да сол жігітті да кездесті деп қуанғаным соншама өзім ғашық болып қалғандай болдым. Келіп жатыр деп бір айдың шамасы болып қалған. Не болды дедім, айта алмай қипақтап бір қиналған сияқты болды. Өзірмай балам ішімен ойладым, ғашық болып қалғаннан сау ма екен. Мұндай нәрсе үш уақытта бұл спортсмен ойын ше айта салатын ер азамат еді, қалай қипақтап жатыр деп сонда да білдірмегенсіп, айта бер деп қойып қойдым. Артымнан ары кірдік, ас үйге бері кірді, бірақ та келіп те мен бір қызға ғашық болып қалдым деп кейін мен айттым, ғашық болу жақсы балам, бірнәрсе любе де қалды ма дедім. Иә, бірнәрсе болғандай болды деді. Болды балам, егер жүрегің любе де қалса, онда сенің сезімің оянғаны. Действительно, все события, как бы, можно сказать, что я была очевидицей, и я могу действительно сказать, что Максат, он действительно добивался любви Унзилы. Он очень красиво ухаживал, совершал красивые поступки, что мы, девочки, как подружки Унзилы, всегда ахали-охали, когда она рассказывала про него. Это действительно такие красивые мужские поступки. Максата я давно знаю, лет 20, наверное. Однажды мы с ним сидели вечером, и он говорит мне, что влюбился в девушку. Потом смотрю фотографии у него в машине. Потом говорит, ее Унзила зовут. Я говорю, что татарка, что ли? Он говорит, нет, казашка. Потом мы жили вместе, в принципе, какое-то время. У меня дома ремонт был на моем пентхаусе. Вы не подумайте, что у меня нет квартиры. Просто я у нее временно, потому что у меня ремонт был. Но я скажу, что я там мучился, когда жил с ним. Почему? Потому что 24 часа в сутки по вот этому своему скайпу, компьютеру, общение у них. Вообще невозможно Максат его оттуда забрать, вытянуть. Приходишь с работы, устал, он с ней разговаривает. Ночью спишь, 5 часов утра с ней разговаривает. Я ему говорил, Максат, что за общение такое? 24 часа, невозможно же так. А он мне всегда отвечал, это любовь. Примерно около года назад наш Макс, скажем так, искал квартиру. И в один день пришел с утра такой в игривом настроении. Говорит, братан, я, говорит, нашел квартиру. И вместе с ней обрел любовь. После этого Макса как будто подменили. Вечное опоздание на работу, не выспавшийся. Приходит, весь какой-то в небесах летает. Телефон постоянно занят, отпрашивание. Ну и постоянно вот Унзила с утра до вечера. Біздің қарыма қатынасымыз өте андай нығыз өтті. Сағынып келеміз бір-бірімізге. Келет, мен бұны күтіп аламын, аэропорттан сағынып күтіп аламын. Содан соң осында келдік. Мен бұны алдадым, айттым. Жүрме, саған бір жерді көрсетем, бұл жерде өте әдемі жер бар дедім. Сөйтіп далаға шығардым, ол жаңа жылдың алды, бұл жердің бәрі андай оттар, өте әдемі болып тұрғанымды. Сөйтіп мен бұған алдым, дайындаған. Сен айтшы? Мына жүзікті осы кезде маған сыйлады. Осы 27 маусымнан 2011 жылы өзімнің жарымды кездестірдім. Ойлайым, маған Алланың берген бағы, мен бұны қатты жақсы көремін. Capirai, e se la scelta è questa, è giusta lo stesso.
solo tu. È lui l'uomo perfetto che volevi e che non vuoi cambiare più. Ti senti pronta a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, a la casa al mare, a avere un figlio e un cane. Ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, tombole a Natale, mal di testa ricorrente, tutto questo per amore. E forse partirò per dimenticare, per dimenticarti. Troppi impegni e credo forse partirò. Se avessi più coraggio, quello che io ti direi, che con l'uomo perfetto che volevi tu non l'hai capito mai. Io sarei pronto a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, a la casa al mare, a avere un figlio e un cane. Ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, tombola a Natale, mal di testa ricorrente, tutto questo per amore. Forse partirò per dimenticare. Yeah.